Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Адам баласындағы болатын 32 тіс бізге не үшін беріледі? Тістің біз үшін маңыздылығы қаншалықты? Ал біз жылына қанша мәрте тіс дәрігеріне көрініп тұруымыз керек? Міне осының барлығы бүгінгі Ерен Еңбек бағдарламасында толықтай айтылады. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың басты кейіпкері 25 жылдан бері тіс дәрігері болып еңбек етіп келе жатқан Нұрлан Қалиасқарұлы. Жұмысын бар ынты-шынтысымен беріліп істейтін маман өз жұмысына аса мұқияттылықпен қарайды. Тіс дәрігері болуды ол жастайынан қалаған. Өйткені кішкентай кезінде енді шешем бір рет көріп қалған, тісі қатты ауырған. Сол мамам айтқан, ой, мен Құдайға сенем, бірдеме маған берсе, мына тіс жөнделсе, бәрін бере салам деп. Сол үшін мож қалып қалған шығар. Ішімізде содан таңдадым жұмысты осындай. 89-да бітіргем оқуды, содан кейін мына Шығыс Қазақстан аймақ жақта жұмыс істедім. Біріншіден мына Самар ауданы деген болған. Сонда істедім. Содан кейін қалаға Өскеменге көшіп, Өскеменде жұмыс атқардым. Хирург болдым, ортопед болдым, детский врач болғам. Детский врач болып 8 жыл істегем, содан кейін хирург ортопедке көшіп, сонда істегем Өскеменде. Бір жыл бұрын міне осы Алматыға көшіп, келіп, осында жұмыс істеп жүрмін. Алматының қақ ортасында орналасқан шағын ғана мына стоматология орталығын талай жылдық тәжірибесі бар дәрігер Айнагүл Исабекқызы ашқан екен. Стоматологию я открыла уже 5 лет, как работаем на рынке. Стоматология орталығын ашқаныма 5 жылдай уақыт болды. Өзім мұның алдында басқа емханада 10 жылға жуық меңгеруші болып қызмет атқарғанмын. Сол жерде жүріп көп тәжірибе жинадым. Кейін осылай жеке тіс емдеу орталығын ашуды ұйғардым. Ойым жүзеге асты. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай халыққа қызмет етіп отырмыз. Мейлі тіс жұлу болсын, емдеу шаралары болсын, барлығын емделуші риза болатындай жасауға тырысамыз. Стараемся устранить. Дәрігер Нұрлан осы уақытқа дейін 2 жастан асқан баладан бастап, еңкейген қарияға дейінгі адамдардың барлығының тісін емдеп, немесе құйма тістерін салып беріп келеді. Талай адамның ризашылығын алған дәрігерге бүгін өзінің тісін көрсетуге самайын ақ басқан ағамыз да келіпті. Біздің емделуші Шапай аға Смайылов осы бізге келіп, міне протез жасады. 3-4 күнде мына протез дайын болды. Мына кісі енді бұрын протезді киіп жүрген, неше 4-5 протез уже киіп жүрген. 5 жылда бір 7 жылда ауыстырса протез дұрыс ұстайды деп ойлаймын. Мына кісі енді протезді ауыстырып, осы міне жаңа протез салып келді. Жақсы результат деп ойлаймын. Тісін қайтадан жасатып, жасарып отырған Шапай ағамызды сөзге тартып едік, тартынбады. Мен бұл орталыққа 2 рет келдім. Нұрлан маған не керек екен бірден түсінді. Құралдарын алды да, өлшеп тісімді жасап берді. Қазір бәрі жақсы, тісім орнында. Бұл менің осымен 3-ші рет тісімді ауыстыруым. Енді жаңасын қанша уақыт қолданатынымды білмеймін, бірақ біразға шыдайтыны анық. Ал Нұрланға келер болсам, барлық адаммен тез тіл табысып кететін және өз ісін жақсы білетін адам екен. Өзім риза болдым. Бүгінгі таңда құйма тістердің түрлері көп. Сапасы да, бағасы да әр алуан. Ал бұл орталықта қандай тіс салдыруда немесе емделуді қаласаңыз, сіз үшін мүмкіндіктің барлығы қарастырылған. Қарапайым халықтың жағдайын ескерген дәрігерлер емдеу ақысында қол жетімдеткен. Неше түрлі протездер бар. Жұмсақ протез дейді қазір, нейлоновый протез, биодентопласт дейді, вапласт деген неше түрлі протездер бар. Цельнолитый коронки дейді ғой. Цельнолитой мостовидный протез.
Мысалы, мына кісіде бірақ тіс жоқ. Сол мына үш коронка, ортасында бір тіс. Мынау металлопласт дейді. Металлопластмассовый мастовидный протез. Не ғой, екі тіс қана аппақ болды. Мына кісі өзі заказ берген сондай. Мына бәрі сары болмасын, хотя бір екеуін ақ қылыңдар деп соны жасап бергенбіз. Мынау металлокерамический мастовидный протез дейді. Түгел металлокерамика мынау. Сырты я металлокерамическая масса, германская. Ши металл осы металлокерамика деген. Металл и плюс керамика. Бұл мықты болады? Бұл енді мықты я. Надежный нәрсе. Өте мықты. Но биодентопласт дейді. Но заманға сай протез. Мысалы, 21-ші ғасырда шыққан нәрсе осы мына германский пластмассадан жасалады. Осындай жұмсақ протездер болады. Мынау енді жұмыс әлі біткен жоқ. Мына кісі мына жай пластиночный протез деп бірінші варианты. Мынау енді безметалловая керамика деп айтылады. Өте мықты нәрсе тоже. Қай жеріңіз ауырса, жаның сол жерде сияқты болады. Әсіресе, тіс ауырған қиын екен деген асылған апайымыз тісі сыздап зар қақсағанда бірден осы стоматология орталығына келіп, бірінші айтқан сөзі мына тісімді жұлып тасташы болыпты. Алайда тісімді жұл-жұл деп бақырдым. Тісімді осы тісіңізді сақтаңыз, асылпай шыдаңыз, қазір етеді деп уколын салып, тісімді қарап, сөйтіп лечение алдым. Қазір Құдайға шүкір жақсым. Сөздің ішінде екен, осы жан қиналады екен қатты ауырғанда. Сол себептен тісті уақытында лечитетіп, уақытында қаралған дұрыс деп ойлаймын тіс дәрігерлеріне. Тіс деген адамның көркі, тіс деген прям бізге күн сәулесі қалай бізге керек, тіс бізге сондай керек деп ойлаймын. Бүтін әрі сау тістер денсаулықтың басты кепілі. Егер ауыз қуысының тазалығы нашар болса, ол адамның аузынан жағымсыз иістің пайда болуына себеп болады. Ауырған тістерде жиналған ауру қоздырушы микробтар, бактериялар көптеп кездеседі. Нәтижесінде тіс кіреукесінің бүлінуі, тіс жегі қуысының дамуына, ұлпаның қабынуына әкеледі дейді дәрігер. Қадірменді телекөрермендер, дәл мына мен отырған арнайы тіс дәрігерінің орындығына жылына 2 мәрте отырып тұрған жақсы. Себебі кем дегенде жылына 2 мәрте профилактикалық тексерістен өтетін болсаңыз, ол тісіңіздің сау болуына бір кепілдік болады. Маман өзінің қырағы көздерімен, білімімен сіздің тісіңізді барынша емдеуге тырысады. Ал сол профилактикалық тәсілдерге жататын тағы да тіс пастасын 6 айда бір ауыстырып тұрған жақсы. Сондай-ақ тіс щеткасын 3 айда кем дегенде 3 айда бір рет ауыстырып тұрған ол да өте тиімді. Ал сол тісіңіздің сау болуы, аман болуы, өз орында тұруы ол өз қолыңызда. Тіс адамның көркі. Өйткені тіссіз адамның бет әлпеті өзгеріске ұшырайды. Орты үңірейіп, еріндері тартылып қана қоймай, сөйлеуге де ерекше әсер етеді. Тіс адам өмірінде 2 ақ рет шығады екен. Алғашқыда 20 сүт тіс шығады. Олар дені сау сәбилерде 6 айдан бастап 2,5 кейде 3 жасқа дейін шығып болады. Кейін сүт тістер орнына кәдімгі тұрақты 28 немесе кей адамға 32 тіс шығады. Ал егер сол тісіңіз сыр беріп жатса, бірден тіс дәрігеріне барғаныңыз жөн. Тістерімді десносына укол салдырттым. Енді скорана коронкасын кигізеді тісімнің. Қазір енді тағы да лечение алып жатырмын. Маған өте жақсы ұнады. Тазалықтары, гигиенасының бәрі тап-таза. Тура біз дегеннен жерде кәрі адамдар көп тұрады. Бәрі алысқа жүре алмайды, жер тайғақ қойып. Бәрі үйдің қасына келгенді жақсы көреді. Тіс деген ең адамға керекті зат. Ол нанды дұрыстап чайнап, етті дұрыстап чайнап жүру керек. Если оны дұрыстап чайнап жеңе алмаса, асқазанға, бүкіл печенге, андай басқа органдарға зиян келеді. Сол себептен тістеріңізді қаратыңыздар, уақытында лечитетіңіздер. Енді өз басым мен 65-ке келдім. Менің әр тісім өзіме қымбат. Қай салада болмасын, білімді жетілдіріп тұру керек. Өйткені күн сайын тың жаңалықтар ашылып, жаңаша тәжірибелер енгізіліп жатыр. Сондықтан да
біз жыл сайын арнайы семинар тренингтерге қатысып білімімізді жетілдіріп отырамыз дейді дәрігер Нұрлан. Әр маманның басынан өткен қызықты оқиғалар болады емес пе? Сондай оқиғалардың бірі Нұрлан ағамыздың әлі есінде екен. Бір врач мен шақырған консультация. Осылай-осылай аға көріп берші. Келдім. Жода керт протездің астында бірдеме ауырады. Қараймын-қараймын көрттік, вроде көрінбейді. Мен сол үсіне рентгенге жібергем. Рентгенге жіберіп, рентгенге қарасақ, алдыңғы тісі көлденіп жатыр. Сол кісі айтады маған, 4-5 міне жыл бұрын мына протезді кием, түк болған жоқ. Тістерім бәрін түгел жұлып сағам. Босап-босап өздері, кетіп қалды, қалған жұлдырып, протез салғам. Сол кісі мына протездің астында бірдеме ауырады деп айтып жүр. Сол снимакқа жіберсек, сол алдыңғы тіс челюстің көлденіп жатыр екен. Сонда енді оқиғада неше түрлі болады. Оны диснаны етті кесіп, сүйекті кесіп, ана тісті жұлып сағамыз. Көлденіп жатқан тіс бірінші рет көрген. Шүкір етсеңдер арттыра берем демей ме? Сондай-ақ бауырыңның жүзіне күліп қарау да садақа саналады. Сондықтан да олар қайырымдылық жасауды кәнігі әдеттеріне айналдырып, келген адамды жылы қарсы алып, күліп шығарып салуды да өз дағдыларына айналдырған. Неше түрлі жұмыс жасаймыз. Емдейміз тісті, тазалаймыз, тіс саламыз, тіс жұламыз деген сияқты. Әрбір варианттар айтамыз, осылай мына тісті сақтауға болады, жұлмаңыз, емдеуге болады деп. Мына тіс енді адам өмірінде өспейді енді. Жас кезде өседі енді адам. Молочный прикус дейді, постоянный прикус дейді. Мына постоянный прикуста енді тістер өспейді. Енді адамның мақсаты енді тісті сақтауға тырысу керек. Адам өз жұмысын жақсы көргенде ғана жақсы жетістікке жететіні белгілі. Жетістік дегеніміз көл көсір байлықтың астында қалу деген сөз емес. Көптің көңілінен орын алу. Ел үшін титтей болса да жақсылық дәнегіне кеу. Бір ғана дәнектен уыс-уыс өнім шығатыны сияқты. Бір жақсылығыңыз қоғамның өзгеруіне себеп болуы мүмкін екенін олар жақсы біледі. Сондықтан да олар өз мамандықтарын мақтан тұтады. Нұрлан Калиаскарович, мы работаем уже на протяжении нескольких лет. Нұрлан Қалиасқарұлымен әріптес болғаныма бірнеше жылдың жүзі болды. Ол өз ісін жақсы меңгерген тәжірибелі дәрігер екеніне мені әлде қашан сендірген. Және емделушілердің тілін лезде тауып, бұрыннан білетін адамдарша сөйлесіп кете береді. Меніңше, дәрігерлерде мұндай қасиеттердің болғаны жақсы деп ойлаймын. Оның әр ісінен өз жұмысын жақсы көретіні байқалып тұрады. Мен де өз жұмысымды жақсы көрем, өйткені өзгелерге көмектесіп қол ұшын беру үлкен құрмет. Уходит с хорошим настроением, с улыбкой. Стоматологияда 28 жыл болып істеп жүрмін. Өз жұмысым маған ұнайды. Ой, әшін тісім ауырып бара жатыр, сүйтіп жатыр, жұлып са, емдеп са деп. Содан кейін мына кісіге көмектессең, өзің кішкене жақсы болып қаласың. Вот мен қолымнан келгенін істедім, сүйттім, көмектестім деп. Сол жақсы болып қалады. Пациенттерге де жақсы, өзіме де жақсы. Моральный удовлетворение дейді.